Кеше мен бір ассалаумағалейкум достар. Кеше мен бір тиктокты аралап отырып, андай көріп қалдым да. Fuck you көрсеткен қыздарды бағалаңдар дейді. Оның астында не бар десем, оказывается, қыздар жігіттерге fuck you көрсеткенде өзінің өмірінде маңызды ер адам екен да ол. Мүмкін жақын досы, мүмкін жақсы көретін адамы, маған негізі жансая бар ғой. Көбіне fuck you көрсетеді. Ана шетте отырды, мына шетте отырды, fuck you көрсетеді. Мен сонда оған қандай адам болдым? Сол сұрақ мені мазалап жүр. Осы сұраққа көмектесіп жіберсеңіздерші. Мен ана бұрышта отыратынмын. Ана бұрышта. Жансая ана бұрышта отыратын. Қалай ойлайсыздар? Не үшін көрсетеді? Қой сенің істеп атқаның жай? Немене күліп отырсың? Ана қазын сыртын ал келем де үстіңе кигіз қоям, түсіндің ба? Жақсы, сабыр. Сандуғаш. Қайырлы күн, Осы ханым. Қоршақ болып отырсыз бүгін әдемі болып. Рахмет сізді. Ортаға айтатын болсам, Ринат аға, сізден сәл көңілім қалып отыр. Сіз таныстықты естіп сұрап аласыз да, до конца жеткізбейсіз. Осы алғашқы кездесулеріңіз шығар, бірақ таныстықта уже 2 аптадан ба асты болғанына. Алдыңғы таныстықта да сіз осылай немқұрайлы қарағансыз. Қашан серьезный боласыз, уже 40-қа келетін болдыңыз ғой. Әп-әдемі салтанаттан артық қыз таппайсыз. Жоқ, енді алдыңғы таныстық ол енді өткен шақты қозғаудың қажеті жоқ сияқты. Негізі осыда негізі 1-3 кездесу болатын еді. Егер Салтанат ханым бос болғанда. Бұрыс ол бос болғанда мен босамай қаламын деген сияқты ғой. Гауһар ханым. Мұнда Ринат досым айтқым келеді, осында керемет қып бір таныстықты бастадың ғой, басын керемет бастадың да, аяғы жүті дұрыс болмай жатыр. Салтанат қашанғы саған қадам жасай береді. Мен неше рет айттым сыртта, шақырсай Салтанат, шақырсай деп. Иә дейді, қолым бос емес деп жатыр ғой. Суббота воскресенье ылғи стримда отырады. Уақыт тауға болады ғой. Енді баласағам айтайыншы, құрметті қатысушылар, андай нәрсе, біз жай алдындары кездесу ұйымдастырмаған кезде біз айттық, кездесу неге ұйымдастырмайсың, біз жай танысты бастап алдым дейді. Енді кездесу ұйымдастырды, біз тағы да айтты, бірдеңе шықты бір жақтан деген сияқты. Бағана не үшін істеген, Данаға не үшін айтқан түсіндірді өзі біз жай. Осында айттым, что сөйлеу алдында мысалға баласағам Айжан айтты ғой. Айжан бірдеңе деп айтып еді, кім Дана сразу жынданып шықты ғой. Вот сен осылай сөйлеп отыр деді ғой, короче. Сол сияқты біз жай оны оятудың амалын істеген сияқты, кімнің Дананың ше. Осылай эфирде оянып отыр, сөйлеп отыр деген сияқты. Бір жағынан қарашы, кім Салтанат алдынан бері мен сенің сөзін сөйлеп жүрдім негізі. Бірақ та сен бағана жігіт баласына қарай, тоқта мен сөйлеймін. Мен қазының сыртын кигізіп қоямын бірдеңе деген жігіт баласының тарапына қарай өйтіп сөйлемеу керек ешқашан. Одан кейін сен Біжайдың көңілі қалай сендей болады одан кейін. Жігіт баласына ешқашан олай сөйлемеші өтініш. Сен өзің сыйыңды айтып жатсың ғой, менің сыйымды құртып жатсың деп жатсың. Ал Біжайдың сыйын сен өзің сөздерің арқылы құртып жатсың сыйын. Бекзат, қашан осы жерде мен айтайын. Менің абыройымды ойлап алдына қоятын жігіт болса, мен оның абыройын ешқашан жерге төкпеймін. Егер де ол осындай іс-әрекет жасамаса, мен бұндай сөздер айтпас едім. Ең бірінші ұлдарды қою керек деп, басқа шығудың керегі жоқ деп ойлаймын. Басқа шыққан жоқ қой. Саған түсіндіріп жатыр. Қараңызшы, сосын ше сіздің екеуіңіздің әңгімелеріңіз тамақтың айналасынан аспайды. Балық алып берді, стейк алып берді. Ол әңгіме бізге керек емес, қызық емес. Сіздерге де қызық емес сөйлеймін. Енді сізге қызық шығар ма тамақ ішкен? Бірақ бізге қызық ішкен жеген айт болмайды. Қызық, жаман адам жеген айтады дейді, білесіз ғой жағын. Сіз өзіңіз, мысалы үшін Баласақ ханым, мен айтайыншы осы жерде. Біз эфирдан, неден шыққаннан кейін, кафеден, анау столдың үстіндегі заттарды бірге салып беріңіз деп осы кісі айтты да. Мен ойладым, маған бер жеретін шығар. Бірақ та жоқ, айтады, аяқтан Бекзат звондап жатыр дейді да. Анау Бекзат балықты салып жібер деп айтып жатыр дейді да. И сондағысы қазір айтып отқан әңгімесі Бекзат деп айттыңыз. Аспас па? Мына жерде дейтін Біжай аспа енді. И осы жерде мен айтам да, Бекзат тамақтың әңгімесі қызық емес, бірақ та біздің неміз кездесуіміз болып атқан кезде бізге анау балықты сал жер деп әңгіме айтады. Сонымен кім алыпты енді оны? Сосын мен айттым кімге, Ринатқа. Жоқ, мен өзім алып кетемін дедім да, пакетті алдым да такси. Тоқта, Біжай, мен саған солай айттым ба не? Ол жерде Бекзаттың Баласағаның ол жерде Бекзаттың аты атылған жоқ, ол жерде Ғалымжанда бар ғой. Мен просто абырой деп постоянно айтасың ғой, абырой. Мен сені абыройың сүретіндей деймін да, не істедің деймін да. Мен сені, ол сені абыройың сүретін әңгіме ма не? Сосын мен саған просто осы жерде соңғы рет айтайыншы. Сосын сен өткенге кеткен жансаяны қозғай бермеші, көкке айналайын.
Микрофонға сөйлесеңіз, Салтанат. Мен қазір қозғап отырмын ба, Ринат? Сен осы жерде білесің, понедельник күні эфирға шығатынымызды, неге Данаға бұндай әңгіме айтасың? Біле тұра айтып отырсың ғой? Мен андайға, мен кімге не айтсам да, оны Немене халықтың қызығын қуып жүрсің ба? Сен вообще не үшін маған таныстыққа предложение жасадың? Не керек бар еді? Осы жерде эфирда отырып бір қызық қуаламасаң, менен даже Балауса ханым, даже бір комплимент естімеймін ғой. Мен қатысушылардан комплимент көбірек естимін. Бұл кісіден осы 2 апта болды ма, 2 аптада бір ретте бірдеңке естіген емеспін вообще. Сонда мен саған не істеуім керек? Жаным, күнім, айым деп жүргім бағасында не? Мен жанымды сұрап тұрмын ба? Әдем болып тұрсың деп, мысалы үшін басқа қыздарға айтасың ғой? Сондай әңгіме болды ма? Хотя мен күнде әдем болып Мен қай қызға айтыппын әдем болып тұрсың деп? Балауса ханым, Балауса ханым, Жақсы, қыздар.